қалада кәріс суын тазарту құрылғысы салынады бұл өзенге жіберілетін суды мейлінше сүзіп залалсыздандырып жағымсыз иістен құтылуға мүмкіндік беретін жоба облыс әкімі жаңа құрылыс жайын еуропалық қайта құру және даму банкінің өкілдерімен талқылады қаржыландыратын да осы банк техникалық экономикалық негіздемесін әзірлеу және мемлекеттік сараптама жүргізуге гранттық қаржы бөледі бүгінде жоба әзірлеуі, құрылыс кейін іске қосуды қамтитын жүйелі жол картасы дайындалып бекітілді айтап өтейік негізінен тазартылған кәріс суы елек өзеніне беріледі алдағы уақытта бұл су тіпті суару жүйесінде қолданылуы мүмкін